Қазақстанның даму банкіне 20 жыл. Осы уақытта ұлттық қаржы институты ел экономикасының түрлі салаларында металлургия мен машина жасаудан бастап, энергетика мен құрылыс материалдарын өндіруге дейін жүздеген жобаларды қаржыландырып, қомақты көрсеткіштерге қол жеткізді. Банкпен табысты ынтымақтастықтың айғағы болар игі бастаманың бірі Экотон Плюс кәсіпорын 2003 пен 2012 жылдар аралығында даму банкінде рәсімдеген несиенің арқасында құрылыс материалдары нарығын бағындырды. Этот завод был построен в 2004 году, введен. Бұл зауыт 2004 жылы салынып, іске қосылды. Біздің сол кезде басты қаржы көзіміз болған Қазақстанның даму банкі берген несенің арқасында жоба сәтті жүзеге асты. Осы қаржы институты бізге сенім білдірген алғашқы мемлекеттік банк болды. Біз осыдан бірнеше жыл бұрын жобалық қуаттан асып түстік. Жылына 220 мың текше метрге дейін өнім шығарамыз. Бұл шамамен бар жоспардың 110%-ын құрайды. Әлеует әлі баршылық. Іске қосылғалы біздің материалдан 2 миллион шаршы метр тұрғын үй бой түседі. 2 миллион квадратных метров жилья построены из нашего материала. Беріктігі жоғары, отқа төзімді, ылғал және аязға қауқарлы. Бұл қасиеттер осы материалдың бойынан табылады. Елордалық өндіріс ошағынан бөлек Ақтөбеде 2008 жылдан бері зауыт істеп тұр. Биыл Қандағашта осындай кәсіпорын іске қосылды. Ал 2022 жылы Өзбекстанда тағы бір зауыт өндірісін бастайды. Экотон өнімінің танымал болуында Атырау, Түркістандағы филиалдар мен өзге қалалардағы сенімді серіктестердің үлесі басым. Здесь весь процесс автоматизирован. Зауытта барлық үрдіс автоматтандырылған. Оператор осы екі компьютер арқылы жабдықтың жұмысын бақылайды. Әрі шикізаттың белгіленген тәртіпте іске асуын, мөлшерден ауытқымай жүруін қадағалайды. Өндіріске озық үлгідегі неміс технологиялық жабдықтары енгізілген. Кәсіпорындар 700-ге тарта адамды тұрақты жұмыс орнымен қамтамасыз етеді. Ең бастысы, еліміздің құрылыс индустриясының дамуына қосар үлесі зор.